Yarın öyle. Tamamdır. Наш докладчик будет рядом с презентацией.
Сәлеметсіздер ме? Назарларыңызға абай облысында қазмұнайгаз ақтоғай тау-кен байыту комбинатының жаңа жер асты су қоймасын пайдалану арқылы техникалық сумен жабдықтау нысандарын кеңейту мақсатында салынатын құрылыс жұмыстарының қоршаған ортаға әсер ету ықтималдығын бағалау есебі бойынша баяндама ұсынамын. Географиялық тұрғыда жұмыс учаскесі Балқаштың солтүстік шығысындағы ақтоғай ойпатында орналасқан. Әкімшілік жағынан жұмыс учаскесі Абай облысындағы Аягөз ауданында Ақтоғай ауылынан 2 километр, Қарасу ауылынан 3,5 және Қопа ауылынан 5-3 шақырым қашықтықта орналасқан. Құрылыс көзделіп отырған жер учаскесі бүгінгі күні бос жатыр, жасыл желектер жоқ. Учаскеде барлау жұмыстары кезінде бұрғыланған 14 ұңғыма бар. Қазіргі таңда Ақтоғай тау кен байыту комбинатының сумен жабдықтауы жүзағаш су қоймасы арқылы жүзеге асырылады. Өндірістің ұлғаюына байланысты қосымша су қажет етеді. Жобаны іске асыру нәтижесінде жүзағаш ауыз су қоймасына жүктемені азайту мүмкіндік береді. Жобаны іске асыру өзіне сорғы станциялар мен су құбыр құрылысын қосады. Бірінші және екінші және екінші сатылы сорғы станциялары бір жер учаскесіне орналасады. Әр орманның үстінде сорғы станциялар орнатылады. Алаңда барлығы 14 сорғы станция орнатылады. 8-ді негізгі жұмыс станциялары, ал 6-ы резервтік болады. Әр станция ол модульдік блок. Ішінде әр ұңғыманың үстінде өтім өлшегіш және су деңгейінің контролері орнатылады. Өлшеу деректері ақпараттық базада сақталатын болады. Су құбыры 2-ші сатылы сорғы станциясының және қолданыста тұрған 3-ші сатылы сорғы станциясын байланыстырады. Екінші слайд. Бұл слайд су схемасын таныстырады. Ұңғымалардан су бірінші техникалық су резервуарына түседі. Артынан екінші және үшінші сатылы станциялар мен қолданыстағы Ақтоғай 1 және Ақтоғай 2 техникалық су тоғандарына айдалады. Тұтынылатын су тек техникалық қажеттілікке жарамды. Себебі ауыз суға қойылатын судағы химиялық заттардың қорытынды көрсеткіші бойынша санитарлық гигиеналық нормативтерге сай емес. Мына жерде көрсетілген әр ішінде
Alanda 14 konuşma yapılmıştı. 8 gün yedi gün şunu tanıttılar. Altı o rezervde durdu. Konuşmalar arasında kaçıştık şamamen 540 metre. Her ruhuma sorgu, her ruhuma ötüm ölçek şüphen және su деңгейін контролер алынтылады. Әр ұғыма жеке блок модульдік паркеті орналасқан. Су құбырлары арқылы екінші сатылы сорғы станциялары жүргізілді. Мұнда су көлемі 10 мың текше метр болатын техникалық су резервуарына жиналды. Резервуар толтырылғаннан кейін ұғымалардағы сорғылар өлшеді. Су қажет болған жағдайда резервуардан үшінші сатылы сорғы станциясына көтеріледі. Одан ары Ақтоғай 1 және Ақтоғай 2 су тоғандарына құйылады. Резервуарда су көлемі белгілі бір деңгейге дейін төмендегенде үшінші сатылы сорғы станция сорғылары сөніп, ұғымалардағы сорғылар қосылады. Жер асты су қоймасының қызмет ету мерзімі 25 жыл. Су қоймасын пайдалану барысында алдындағы жер асты су деңгейіне қалай әсер ететінін көрсететін математикалық модель салынды. Модельдің нәтижесіне сәйкес Ақтоғай, Қарасу және Құпа ауылдары әсер ету радиусына кірмейді. Егер біз 8 қарастыратын болсақ, онда экспозиция радиусының белгілеген шекарасын көреміз. Әсер ету радиусы шекарасының Ақтоғай ауылынан 2 километр, Қарасу ауылынан 2,7 шақырымда орналасқан. Осылайша елді мекендер жер асты суларының әсерін сезбейді. Құрылыс жүргізілген кезде ластаушы заттардың шығарындылары құрылыс техникасының жұмыстарына және құрылыс материалдарының пайдалануына туындайтын болады. Атап айтқанда экскаватор бульдозер жұмыс істегенде құрылыс дәнекерлер оларды боя қалды, болат бөліктерін кесіп тегістегенде құрылыс жұмыстарының мерзімі 11 ай. Құрылыстың басталу уақыты 2023 жыл. Құрылыс жұмыстарынан 5 тонның мөлшерінде ластаушы заттар бөлінеді. Эксплуатациялау барысында шығарындылар тек орталық электр қуатын берілуін тоқтатқан жағдайда орналатын болады. Бұл жағдайда резервтік дизель электр станциясы іске қосылады. Одан шығарындылар жолынан шамамен 1,4 тоннаға дейін болады. Мысалы Ақтоғай ауылынан ауылы бойымен бойдақтан айына шамамен 1,5 тонна ластаушы заттар бөлінеді. Және бұл елді мекеннің ішінде. Ал біздің құрылыс алаңынан елді мекенге дейін 2 шақырым. Бұл өз кезегінде олардың таралуын және тұрғын аумағының әсер етпеуін қамтамасыз етеді. Құрылыс барысында аумақтарда құнарлы топырақ алынып, мердігердің белгіленген жерде жиналатын болады. Құрылыс аяқталғаннан кейін құнарлы топырақ оралады. Құрылыс барысында су ресурстарына негізгі ықпалын тигізетін фактор ол жұмысшылардың тұрмыстық және ауыз су қажеттілігін тындыру. Әр адамға тәулігіне 25 литр су қажет. 15 адам тәулігіне 0,375 текше метр су тұтынады. Су құрылыс алаңына бөліне кәделінеді. Тұрмыстық ағындар жиналып шақ бойынша талдақылау нысандарына әкелетін болады. Құрылыс барысында топырақты тұрдауға шаңды басуға 111 мың текше метр мөлшерінде техникалық су қолданылады. Техникалық су қайтымсыз пайдаланады. Эксплуатациялау барысында Ақтоғай тау-кен байыту комбинаты техникалық сападағы жер асты суының тәулігіне 44 мың текше метр мөлшерінде су тұтынады. Сорғы станциялар алаңында жұмысшылар тәулігінде 1 текше метр әкелінетін ауыз су тұтынатын болады.
тұрмыстық арқында шарт бойынша тұтату нысандарына әкетілетін болады. Құрылыс және эксплуатациялану кезінде ластанған ағынды сулардың бөгінділері өндірістік ағынды сулар пайда болмайды. Өсімдіктер мен жануарлар әлеміне әсер ету рұқсат етілген деңгейден аспайды. Себебі құрылымдардың басым бөлігі жер астынан жүргізіледі, ал сорғы станциялар қоршаулы болады. Ішіне үй жануарлары кіріп кетіп жарақаттануы қаупі жоқ. Құрылыс аяқталғаннан кейін топырақ қалпына келтіріледі. Құрылыс барысында электродтардың сынынан, бояулардың ыдыстары мен тағы басқа жұмыстардан қалатын мөлшерінде 4 тонна құрылыс қалдықтары қалады. Ал эксплуатацияның барысында жылына 0,13 тонна құрылыс қалдықтар және 25 цент шам қалады. Қалдықтарды мамандырылған ұйым бөлек жинап, әрі одан әрі кәдеге жарату мен қайта өндіруге әкетуге тиіс. Нөмір бірінші су алғы ұңғымасы Аягөз өзенінің су қорғау аймағының шегінде орналасқандығынан кәсіпорын осы учаскеде су қорғау аймағының тәртібін сақтау қамтамасыз етеді. Жоба 2023 жылы 20 ақпанда Балқаш Алатау бассейндік инспекциясының келісім алды. Ақтоғай тау кен байыту комбинатының ластану көздеріне және санитарлық қорғау аймағының шекарасында экологиялық мониторинг өткізіледі. Аккредиттелген зертханалар бақылау ұңғымалардан жер асты суын белгіленген жердің атмосфералық ауаның 90-ына бір рет бақылау жүргізіледі. Өндірістік мониторингке сәйкес нормативтік көрсеткіштерден асып кету бүгінге дейін байқалмаған. Есепте қоршаған ортаға елеулі әсердің алдын алу, оны азайту, қоршаған ортаға әсерін жұмсарту жөніндегі іс-шаралар қаралды. Ол қолжетімді озық әдістерді қолдану, қоршаған ортаға қорғау және жөніндегі іс-шаралар. Сонымен қатар атмосфералық ауаны қорғау, жерді қорғау, жер суларынан қорғау жөніндегі схемалар. Атмосфераға ластаушы заттар шығарындыларын төмендету, жануарлардың тіршілік ету ортасын санын көбейту, көші қон жолдарын сақтау, атмосфералық ауаның су ресурстарының жай күйінде мониторинг пен бақылау ұйымдастыру жөніндегі шарт бойынша есептік әсерді жобалық деңгейден дейін азайту жөніндегі іс шаралар қарастырылды. Ақтоғай кен орнында тұрақты түрде шаңды басу іс шаралары жүргізіледі. Ақтоғай байыту фабрикасы шаң аулайтын құрылғылармен жабдықталған. Қоршаған ортаға әсер ету ықтималдығын бағалау есебі нәтижесінің қорытындысынан жобаны іске асыру кезінде қоршаған ортаға әсер табиғат қорғау заңнамасының барлық талаптарын ескеріп оларды ұстанған кезде нормалар шегінде болады. Компания өз қызметін атқарған кезінде күшейтілген бақылау жүргізуге, авариялық жағдайлардың туындауына жол бермей, жұмыс бағдарламаларының барлық табиғат қорғауға арналған іс шараларын орындауға міндеттенеді. Баяндама аяқталды. Сен отында халыққа түсінікті болатындай, иә, мен адам болдым. Сіз сауал қойыңызға жауап беріңіз. Сұрақ қойыңыз. Халыққа түсінікті жалпақты терминдерінде халық түсінеді. Ана шекше метр. Сен халыққа қандай зияны бар, қандай пайдасы бар, соны жалпақты деп бірақ түсіндіріп бермейсіз ғой. Evet,
Қазір осы станциялар қолданысқа енгізілген кезде керісінше жұзақ автобус станциясынан азаяды несі пайдалану нагрузка азаяды ғой керісінше өйткені уақыт бойынша суды осы станцияларға қамтамасыз ететін болады қазіргі су жұзақ станциясынан алынадыкерісінше иә меказ әжел орналасқан ғой ал мына станциялар бұл және қараңыз жұзағаш биігінде орналасқан ал бұл станциялар төменде орналасқан сондықтан сіздерге ауылдарға әсер етушектелген ешқандай әсер етпейді өйткені ол төменде орналасқан әсер етпейді емес ол әсер етеді оған мысал айтайын қопада су алып жатыр ғой жұзағаштан иә қазір қопада жер құдықтан су шықпайды мысалы жиделерде шөптің бәрі қурап кетті ол жердің астында судың бәрі төмен түскен соң қурайды ғой жан жағында таудың бәрі қурап кетті ертең мына жақтан алсаң мына жақтың шөбінің бәрі қурайды мысалы сендер осыны істердің алдында осы халықпен біреу келісті ма өзі халықтың бір мнениесін тыңдадыңдар ма жасар кезде алдында алдын ала алған кезде былтыр біз қарсы болғанбыз алдыңғы жылы былтыр біз халық қарсы болған жобалау барысында ең бірінші жобаны істемей жатып бірінші халықпен келісу керек жергілікті тұрғындар бұған қарсы ма әлде немелермен әлі әбден жасап болған жоқ келісіп отырсыңдар жасаған жоқ ол проект ешнәрсе жасалған жоқ біздің проектке қарсымыз ендеше халық қарсы халық 100% қарсы мына суға мысалы су алу мөлшері азаяды жоқ жоларда нәтижесі бойынша расчеттер бойынша біздің жаңағыалдарда жетпейді яғни судың төмендеуі судың төмендеу деңгейі ол ауылдарға жетпейді жаңағы айтқандай бес шақырым қарасудан бір де жеті шақырым жерге дейін жетеді сонымен қатар осыныжаңа сіздер айтып жатырсыз ғой он төрт мың бар жаңағы қарашұжық ол қалай оған әсер етпейді бір жағынан деп отырмын сіздердің мына жанарсу қойма соғындай шұңқырдаяқтан котлован ванна емес қой біріншіден екіншіден сіздер айтып тұрсыздар судың деңгейін өлшейтін прибор қоямыз деп иә ал суды сол жаңағы прибор қоймыз дұрыс оған жергілікті жерден бізге ешқандай допуск жоқ ол жерде барып судың деңгейін қарауға ол түсіп жатыр ма су түспей жатыр ма оны халық білмейді үшіншіден ол жердегі құнарлы топырақтың мөлшері ұзарып кеткені 15-20 сантиметр өзі сазды жер ол 10 сантиметр су түссе болды ол жақта уже тұз ғана қалады иәадам бәрін білеміз ал енді сіздің мына жаңағы әсер етпейді деген оған ешкім сенбейді өйткені әсер етпесе жұзағаштан толып жатқан суларымыз мына қопат ауылда бұрын даже шынын айтқанда туалет көгеріп қалғанда біз мына ауылдан су шығып кетеді қар жоқ су тасыған кезде елдің көгеріптері су толып кетеді қар жоқ вообще капля жоқ анау жұзағаш қоймасындағы тұрған не жерлерімізде жиделердің бәрі шөптердің бәрі қурап кетті ол неге өйткені оның процентный слой құнарлы топырақтың мөлшеріне төмен түсіп кетті су түсіп кеткен астынан ылғал жоқ ылғал жоқ болған не істейді қурайды ал сіздер мына жерде балаға айтқан сияқты сказканы айтып тұрсыздар ол дұрыс емес
Sonra bir etrafım. Sonra bir tarda anladım da kesin günde farklı koyda mı ne? Benim bir halk var. Bizim gözümüzde ağız su mölçeri. Tövbe. Oğlum bizde artıcan niye orlatan bir zekli vade verdim o. O sovyeti kaldı. Bir yılda nasıl getirdi. Onun beri çeşilmesi, o koyduk ortalaklar zaten olmasa, onun yeminisesi Cuman'a alıp götür. Zeynep'in dolu atayıp durdu. Şimdi değil. O ağzında ötken dana var, ekologistlerin gelince rakım çıktı bu. Onda da aslında cihazlar yok. Onda da biz ayıttık. Yalpak demeyen kadar kalpka, kişilerinde yapıp, güven nak, nak, çekeli baytırızlar. Bu bulay olur, bu bulay olur. Yine kaçtığın derdin beri yedir. Kim seni yapınlar? Şimdi kalkmanın konu mu istiyor? Ya bunun içinde casa isterler, biliyor musun? Casa var. Bırakma kalkın, tavanın, mağulun, kirişlerin uyuyor mu yok? Para mı yok kalkın cihazlarıyla? O sudun ölçüyorum, sudun tazalığı cihazlarıyla. Size koymadılar bizde, dolu üstü vermedi ana. Nige koymalar var. Su privort korsetiyor da kalayı çektik durak. Biz acaba haftasına biliriz, ayına biliriz var korktuk. Sonra bir çoğun olsun. Barışta dağılığa var, dağılığa var. Hala şimdi bak karamız. Hazır kıyımız var, benim koyu da aslı. Her bilet, tohkan tohkan. Olay. Bir tekiş yaptım her şeyini, bulay cöncöt ayçık geçiriyor mu? Yak yok ayçık. Yani Bir mazhar. Sizler onu ortaya alan mı istiyorsunuz?
Yani Moskva'yı cesaret edildi Moskva, ekspertizi cesaret edildi. Yani Moskva meselesi ne kadar mı? Sana şu, elinizi var karasam, karasını bana boyatılan karasını mazayla alınma ekmezler. Çünkü ha, cesaret edildi. Yani bu iş, vay bu isim oldu. Hayda. Ya dürüst, hayda mı? Ben üstüne hakkında cevap veriyor istiyorsun. Ben üstüne hakkında soyum olayım istiyorsun. Cevap veriyor istiyorsun. Yine aranızda. Kazmin anan cesaret, anan cesaret istiyorsun. Kutlar kutlar istiyorsun. Ancak kutlar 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 Енді де рұқсат сұрап отырсыздар. Проект басталмай жатты, сіздер рұқсат сұрау керек. Дұрыс айтасыз. Осы жерде ауылдың мысалы тұрғындары отыр мына жерде. Группа жазады мысалы. 100% қарсы бәрі. 100% қалалықтар қарсы мысалы. Сіздер мына кеп көрсетесіз, оны ауылдың халқы түсінбейді, бұл қарар бойынша түсінетіндер бар, түсінбейтіндер бар мысалы. Оны ауызша айту оңай сіздерге. Ең басында проект жасалмай жатып тұрған тартпай жатып, ана жақтың бәрін шығарып қойғансыздар. Енді маған құр отыр мысалы. Оның бәрін мысалы шығын кім өтеді? Терминал фирма өтеді білесіздер ма? 54 тиірі, 5 тиірі мысалы батыр жатыр ғой жайрап өзіңіз білесіз. Сол малмен күңгір отырған адамдар дейсің ғой. Иә. Сол малмен күңгір отырған адамдар да бар мысалы. Жоқ, Казмиаспен түсінбейді мысалы жаңа жылдан бері шығар. Ауыл халқын жұмысқа аламыз дейді. Жұмыспен қамтимыз дейді, ешкім қамтып жатқан жоқ жұмысты. Екі адам кірсе кірген шығар. Ақтоғайдың халқы сіздерге қой емес біріншіденші. И анау мынау деп келіп әйімен жеңісіп кететін тәрбие деп. Ондай заман өткен. Мен ол кетсе мына жерде агитация жасап отыр анаған мынаған депші мен ешкімге агитация жасамаймын әркім өз басына жауап береді осы ауылдың халық тұрғыны болғаннан кейін халыққа жарым ашиды анау келіп бір айтады мынау келіп бір айтады мәсет аға сізге де айттым алдында қалды мәселеті айтып тұрсыздар қалды екеніңізді естідер оған да көз жұмып жарайды көмектесіп жатқан жақтарыңыз да бар ол жаққа рахмет алладан болсын сіздерге ауылдың жастарына көмектесіп мен тоғысын тоғып жатырсыздар бірақ енді былай келген кезде қалы кетті естідер қалы қазіргісі өспейді конкрет айтқан кезде сөзім ашып ол өлетпей қалады ол ауызбен айтып алмай анадан бөліп жатырмыз мынадан бөліп жатырмыз конкретно міне көзге көрсетіп баяғы қазір сіз әкім болғалы қанша жыл болды негізі жеті жыл болды әкім болғанша жоқ зайраға қараңыз сіз әкім болғалы жеті жыл болды дейсіз мен сізге енді критиковать ете алмаймын бірақ жеті жылда көзге көрінетін тоқталды дейсіз басқа не шаруа болды басқа жасалған мен тіпті көзбен көрген жоқпын сол он жыл бұрын бақты ғой сол он жыл бұрын бақты ғой қазір мен ауыз фирма анасы істеп жатырмын садик істеп садиктің есігі қай жағынан ашылып қай жағынан жабылатынын әлі шеше алмай жатсыздар әлі фундаменттер болған жоқ проект жасалып дейсіздер ал өздеріңізге керек нәрсе сіздің тұлғасын дабыл тартып аласыздар мысалы айтқанда ертең ауылда су құр кетсе мысалы сіздер 25 жыл істейсіздер де кетесіздер бұл ауылдың тұрғындары осы ауылда қалады көшетіндер көшеді мысалы ақшасы бар адамдар көшіп кетеді мысалы қалғандар қалады сіздер айтып айтып кеткеннен пайда жоқ ешкімге результат керек ауылдың халқын жұмысқа алып жатырмыз жұмысқа алып жатырмыз зайраға көрсетіңізші алдынан мен сұрағанмын жинап қойдыңыз сіз осыншама список кім кірді ауылға конкретно по фамилии ақтоғайдың тұрғындарын лицо танимыз ғой аты жөнін білеміз мысалы 30 адам кірді ма 40 адам кірді ма кірген ешкім жоқ бір екі адам ғана ана жақтан су тартып отырсыздар жарайды ақтоғайда мысалы қанша гектар жер бар зайрада мысалы жайылымда сол жерден мысалы тартылып жатқан судан летний вариант жер жыртып жоңышқа беріп беріңіздер халыққа пайдасы барса мал жайлы оған мысалы келіспейсіздер дұрыс қой сол сұрақтарға жауап беріңіздер жол жасаймыз дейсіздер жол жасап жатқан ешкім жоқ мысалы басқара десе светтің мәселесі зайраға биыл шешіледі деді оған жарайды деді оны қалдырдық например иә экология анау мысалы жүрегі ауыратын давлениесі бар кісілер бар ауылда көбейіп кетті мысалы ертең жел соғады мысалы ақтөбеде бір кісінің давлениесі көтеріледі біреудің жүрегі ауырады оған сіздер жауап бересіздер ма аза жоқ болады егер спонсирование жасасаңыздар больницаға мысалы келіп врачтар болса әңгімені ашып врачтар тартыңыздар ақтоғай халқының жағдайын жасаңыздар сіз кездесіп көрейік сол кезде ол мәселе шешілуі мүмкін де қазір мен білмеймін мына мәселені мен айтып кетемін қойыңыздар халық қарсы болып отыр бірақ ол бастапқы нәрсе бәрібір жасалады мемлекеттің пайдасын алсын ешкім мемлекетке қарсы шықпайды ол бәрібір конституция бүкіл халыққа да үлкенге де кішіге де бірдей жазылған анау анау мынау мынау деп ал жалғасқа бөлек зайраға бөлек маған ешкім жазып берген жоқ и казмедиалық фирмаға бөлек сіздер сол сияқты қарастырып көріңіздер негізінде мысалы халық мысалы петиция жазып берсін мысалы үшін қанша халық қарсы қанша халық за деп айтып отыр алсыңдар ешкім за деп айтып отырғанын мен ешкім көріп отырған жоқпын бәрі қарсы болып отыр қазір ойлайтын шығарсыздар мені мысалы кеше маған әкім келіп аягөзден хабарласады жалғас осылай осылай митинг көтереді екенсіз митинг көтерген жатыр екенсіз мен ешкімге агитация жүргізбеймін әкімге әркімнің өзінің басы бар мысалышы енді дұрыс айтамын мен ешкімге ананы қинап алып шықпаймын мынаны қинап алып шықпаймын көшеге жүріңдер деп
Ben şu anda yolu tabartı beni işte sağlandı nasıl çünkü yok. Митинг болот заң жүзүндө митинг болуу мүмкүн. Бирдей митинг прокуратурага кагаз берип так болгон согласовать дейт. Группа кагазды тегиз кесем мен өз сообщениемди өзүмө жиберип отур. Алыс байкаш эле кокко кетирмейт. Мен эчкимден коркпойм. Заң жүзүндө мээки дурус. Мен сотто аймагы башкы жарайт халык үчүн берермин 5 жыл жарайт. О 5 жылда көрөмүз го. Башкасында көрүп келе жатканбыз го мисалы үчүн бул халык үчүн 5 жыл 10 жыл болгондо мен коркпойм. Коркатындар барса 5 бала чагасы бар, 2 бала чагасы бар мисалы үчүн. Kolay ki maske arasından görüyor musun? Öz koy. Sizde de ha ki mesela salondan kere olduğun gide buna bir bak madde milletlerin o için basit olan kurmak da cihaz kurmanın dengeyi eser et olarak diyorsun. Şarkı madde yarı bir gün eser etip bitti. Al tüm gör diyorsun. En tüm gör diyorsun. Kalay eser etti. Sizde de su kaynatın da atacaksın. Rakitler şu kaynatın da atacaksın. Kaynatın da atacaksın. Kaynatın da atacaksın. Kaynatın da atacaksın. Güzel başlar ne? Адамдарға доқшы көрді. Бәрін емес, көрді деп ойлайсыз. Мағыне, шығып бара жатыр ма? Жоқ, бұл бейбарын үшін басымыз. Сонда жаса көрді. Иә, ол иә. Иә, халық көп, қарсы халық келіп тұр. Халық көп тұр. Тіке. Çağalam jürgen joqtan da jaqtan bit bit dip. Tiki aytıp atır. A tiki aytıp şindik aytqan nersa jandarına batıp atır da. Al ana sözdü şaray misal. Niyendi qoydı ba, surağımdı qoydı ba, bol otur şu özümüz ne deyiz degen sekir. Bu negiz dürüst emes. Jalpı sözümdü da bugün de tınavımına maqtıp tınavı bitirip alır. Jo, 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 Siz hazır olsa engelmen, olsun cevabı ben cevap nasıl değilsin? Hazır, sayfır, sayfır. Sıra koyuz, olsun cevabı olsun, iyi olsun. Cevap da alalımız var, bu ayda alalım, hazır da söyleyelim. Hazır, sıra koyuz, hazır. Ben de canlarım dediğinizde siz hadi bize bunu cirası su, bu toka teknikalı kapaydalarını su dediniz ya. Jaksın, ben Tony Top'ta, Kazmenyalısı direktörüne atçotta olsa suyun kuramı duru atçotta neyini kim verip sizler veriniz değil mi? Çok, onun telefonlar aslında zerde oldu. Su bizdeyinde zerde oldu. Bu dönemin içinde telefonlar suyun içinde kuramların kimya anahtarı bizim verdi. Onun açık görüyoruz. Yani açık görüyoruz. Ben karan, sizin su açık görüyoruz. Bu ağız suya jaramsız da çıkıyor. Ağız suya jaramsız deyip bizge toyni tottuğun ümmet kirgenizde. Ben mesela sobağın sobağın kitap neyinin belsensin. Biz kirgen kezde, misal mene o şerde tasir qotdim men. Bizge ton toripdi. Mana janarim degen qoyun salib otirmiz dedi. Bunun suvni quramini bari zerttirib dedi. Bu suvni quram dedi. Mana bizning qaz alib qo'y, tuzag'ichning quramidan qaraganda bunga esa artiq ekan, taza ekan dedi. O'zi janarim dedi, biz sizlarga avtobusga qo'pag'i o'z janarimdan suv tortib beramiz deb o'zi so'z aytdi. Qo'lda va'da bo'lgan mana mashina zerratdi. Al endi siz bugun kelasizda ana suv jaramsiz toka texnikalik nega ham qaymoq deb bizda aqlat yo'qmiz. Сон бул қалай істеп отырсыңдар? Жоқ, біз қолға үлкен қолды байқап алдық. Бізде осындай характеристикалар бар. Оны енді үшеуі модульге жауап. Сонда біз не сонда басқалауда директор, ол директордың өзінің рұқсат етпегені. Жоба соны не? Не. Онда ақпарат бермеді сізге қандай екен. Бүгін біз соны мен жауап беремін. Қандай екен? Ол дұрыс, сонда әңгіме болды. Директор ол рас, ол не тұрды айтты, ол не тұрды таза. Так тренер. Браво, Долшерованы. Ол кездегі алдын ала осындай дискуссия болып бойынша ол енді сөйлем сол таза деп ұстанды. Енді міне окончательный қағазы бәрі тексерісі шықты, ол жер шүпе жарамсыз атанды. Сұрайзаңызды сөйледі. Одан кейін тағы жиналыс болды, Тони Тодд қалжа тағы кірдіңіздер. Ол кезде айтты, ол жер сол жарамсыз.
Жо, ол жерде Асет өзі онда мода сөз болған жоқ. Скважина бұрылып келді, мен сіздерге айтайын енді. Ашына мен жасатып. Скважинаны оны ақтап алдым, қолым жүрді. Тұрады, скважина айдан тұрады. Ол маған жаңартып тап берді. Жарайды, жаңартып тап. Сіздер жатыр. Ол қанша метр бұрылады? Қанша метр су боласыздар? Қанша метрден ана судың несі? Скважина сколько метров будет? Глубина. Қағазын оқып тұр жатыр. Это он до основы мне сделал крышку. Скважина сколько? На сколько метров? Телин хочу метр вот. Жанар. Жанар, ну я тут хочу метр мало смотрю. Бір метр, екі метр, метр. Жалпы скважина терең. 75 метр ма? Сонда 75 метр ашық тұрған соң қазір мен тұрған кезде сонда ауылдың халқы 5 метр шығады. Сонда кішкене ойласаңыздаршы енді сіздер. Біздің ауылда 7 метр су тұрды. 7 метрден су ішіп отырмыз. Ал сіз айтасыз қабілер, біздің ешқандай зияны жоқ. Біз үш метрдің ғана туалет қазғанда екі метр үш метр болған су шығады біздің елімізде. Қазір менің үйімде 12 метр қаздым, соның өзінде әлі шығып тұр қазір үйімде су. Мына Қоп ауылында именно Қоп ауылында жүз ағаштың несі тұр. Енді сіздер ойлайсыз, 75 метр шыққан су таза алмай отырып, сонда біз соны не ішіп отырмыз? Осы ауылдың халқы не ішіп отыр? Біз бұл ішіп отырмыз ба? Оның ішінен ойлатады да, сіздер ондайды ойлатуы бойынша жаңағы сол 75 метр бізге де қалып кетсе, біз де ішіп сол су жарайды. Химия болсын. Кішкене айтайын, 7 метр қара суға шығып біз де отырмыз біздің мысалы, сіңімен. Просто уәдемен түсінген мынадағы бауырымдар бәрін айтып біз уже шаршап кеттік уәдемен. Мен мысалы мен өзім де уже қыдырдан бері мен ерте соттың алдында неше рет істеп жатырмын. Астан не барамын деген деп көрдім. Не барамын деп қолды сыйпай алмадым мысалы. Не барамын айтып қойды, Қоп ауылында ақыл ауылында. Не мысалы мына халықтың мен өзім уже одан тоқ 5 рет айтсам сен 3 рет па? Күнде осы әңгіме бір әңгіме айландырып келеміз, жиналысты айландырып келеміз, сонымен осы айланған әңгіме шешім жоқ. Қалай келеміз деп талды білмеймін, қашан екен былтыр мартта келеміз деген талым қазір май жазды, жазып тапсырамыз ғой, болмайды деп бізге қалады. Ерте балқашқа сенде ме бұдан да пайдасы жоқ деп пайдасы не зиян деп айтып жатырмыз да ауыл адамда біледі ғой қандай зияны бар қандай әсері бар енді жер асуы деген келіп кететін адамсыңдар таға суларын шешіңдер сендер оны жарайды жұмыстарыңды істеңіздер халық істеңдер бірақ халыққа да бар ғой жағдай жасап беріңіздер таза су ішіп бізді адамдар отырады мына жерде жақсылап жасап беріңдер кішкентай ғана ауыл болса өте көрсіздер ғой мысалы осы екі ауылды қамтитын онша бір зияны бар адам болса мен шаршадым қазір міне айғайлап та бардым органның алдында да бардым жасыратыны жоқ бәрі де кетті бір әңгіме сендер келдіңдер міне әсет отырсың бетзат салынды болды су жасалды енді келіп деді жанарың келіп қай жақтан туған жерің келіп топырағынан су тартыпсың мен осы жерде 55 жыл тұрамын сол үш метр жерден өлсем өліп қалар едім ғой мен үш метр жерде су ішкем енді келіп 75 метрінде су тониттоптың алдында да болып 75 метр жерден ойбай партизан су шығарып берді қайда сендер енді келіп туған жерден келіп су сорамыз деп отырсыңдар сендер алдымен бізге берген уәделеріңді жасырыңдар пожалуйста әйтпесе мен халықты көтеремін органның көзін жай қарсымыз қарсымыз бұл не деген зұлмдық бір нәрсені жасамай жатыр міне әсет айтшы бетзаттарды шешейін бетзат салдың ба әкім саған ақтарды сен әкімнің ақтарды тұра тұр тоқта салдың ба жолын жаса дедің ғой мен насихат бере бердім күзде біз бүкіл халық жинап алдым мен бүкіл халықтың есігінің алдында әмшет еттім мен насиб жасатамын жасатамын насиб жасадың ба ал айтшы екінші сұрағым тал бітті бұл тал өсті қазір орман болып кетті не деп халыққа жауап берейін мына халық қалай мен артына жауап беремін айтыңыз осыған сұрақ тікелей қарсымын не десең о деңдер болды халықтар уәдемді орындамаймын ешқандай да жауап бермеймін бұл халықты мен соған шақырамын болды халықтыне десеңдер о деңдер сәлеметсіздер ме? Жауап берсін. Бетзат бойынша. Иә.
bize kesimşat bayık davranışının cazı. Ya. Hakimat ordunun belirleri. Bile bunu diyorsun. Onu özünüz katsın. Ne oldu mu şimdi ya? Oğlan kesimşat bayıklarının cazı. Ya. Yeni daha kadar. Karan, o cerdin kadar dosyası çok. Ya. Biz hoca bir, bizim bayıklarımızda bir ustaya verilir. Bayıklarını kadar ekspertize açıyoruz. Ekspertize açıyoruz. O hoca bir tek ustaya verilir. İlk dosyası. Kadar çok. Çekuslu'da dosak dayı koyu vermeyin. O lakı vermeyin. Bu lakı mı sıra oldu? Ver de oldu. Al zekir benim. O da lakım cumhur istemeyin de sen cumhur istemeyin. Dürüm değil. Cumhur istemeyin. Ben de kalmasını yapıyorum. Hocanın dosak çaldı. Ben de. Çakayım. Sizin aldığınızda 11. 11. Akrebi oldu. Sizin 17 sürü su gülüktürüz. Benim. Bugün bile 11. Bir ay oldu. Bir ay da bunu. Hatemi çoğun bir yıl orada zekir. Lakım kıttığını sorana söylesin. Yeah.
Anacık tatil mi? Yerler. Yani şanla koru o bizi. Sen de nimeyden şanla kokarlatırsın da bettal, bettal yedin gibi. Bettal yedin gibi. Kap beni rastla diye korkarlar. Kap beni rastla diye korkarlar. O kaydak şanla koru. Kayda olur. Onlar kayda kalmıyor. O dinle bozulur son. Hiç gün işte o otman da kalacaklar. Sonan gel su meselesi. Bunda ton ipin altında var. Buna kim oldu? Kalkan oturken. Sonunda anan gelse casa yapmayayım. Buna casa casa yapmayayım. Sonan gel hatırı şıklatıydı. Her bir şey değil, ciğer bizlik de, yer bizlik de dedi. Atalarımızdan kalan ciğer, bayrı çiğindir alıp otursunlar. Oğan da koyucunu karar otur. Bırak bizge cağda yasaklar. Sonra bir o su meselesini açıklamış. Su meselesi, cağımında ev, ana su cağramak dedi. Maharaktan su, el taza sudan berilip dedi, cağın maksat ayıklar. Sonra iki avulda davay, iki avulda bir şey yasak, yasayım bir şeyler anlayacak. Sonra artık tarzı, sen oyun mu otur buraya? Tarzı baskan bir yol. Bize baskan bir oğlan gerektir, oğlan da gelsin. 100 metre akiren sizi, taza sudan onda, ama o gelmesi. Oğlan da gelsin der bu. Buraya sudun bastı otur mu arada? Sonra tam yaşayan o şeyle daha gelsin der. Kalay, kaybakta casaşın da misal var. Prasanı gelir, ökbet casan otur mu? Casan bir çözüm olur. Ondan beri ayın kaybı, yani bir şıkı bir şey renkte gelir mi? O, en birden gel, soğuka da kömüklesin o. Çamalan bir bakıyor musun? Bir ayrı yer koymay, aksi koymay demeden misal. Buna da kerim atı yalpa oldu, anda burada laktır ve de altı cındır bunlar da misal. Bir ön kolay desin de, bir ön kolay desin de misal. Yeki ön kısmında razı, yeki ön yeki söylesin de misal. Burası, bir ön baskalayı söylesin, bir ön baskalayı söylesin. Zaki, sen sizde suratın. Mayın ayarında ben mi gidelim? Mayın içine alsın ama ben mi gidelim? Yürü, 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 Atlı'nın ilk kez aldılar. İlgi Öztü Esplos bekletti kendiler. Bekletti kendiler. Çok yetmiş yıldır. Yetatlı'nın tek sol yüzden işkanlar zaptan üstünde çok az. Al bir ya! Bir, nasıl bir yoktan da soğuşayım ki? Ya o da bir kursan hakkı. Çok zorlayın. Kaçın. Kazak mısallar da, Cumhur Şahsı'nda, Cerkis var, Anayip Çatısı'nda, Anayip Çatısı'nda. Ana kalcı vermeyi koyalım.
Razı olsun değil mi? Sayın uç. Yok, yeni bozuluyorsa o talip atıyor mu? Yok. Bir talip tutuyorsa... Ama ben şuna sorularımın hakkı oynayın. İlk başı şuna babayın. Birinci değil. Yok, bir aydın bir değişim izlerle. Sonra da burada bir aydın bir tanı yok. O sonra kusuyorum, daha olsun da bırak. Kedi bıraklarına değil mi? Şöyle varsın, olsun. Cümleti bir şey. Şimdi de ben açıyorum bunlar. Ben şu an, anam, anam, dur şu an, anam, sonra bırak. İstemeyimin aydın mı? Bırak. Bitti, rezimde açarsa orada. Basta gittinizde. Şimdi bak, yok mu işte? Talı yıkıcasın. Hastasın tanımdır demesin. Kez benim yetkinde kaydırılmış. Bizi anlıyor, abla olsun, abla olsun, abla olsun, ben olsun, abla olsun, üç yıl burada olsun da, ben de kullandım, sol güzellikler. Sizler bizge, anadayı talak edildi, tutan dayı, o da geri durmuşsun, karar şeklindir, gidin. Karar kaçınıyorsun, kez ödevli etmişsin cebde. İşte değil, hem de cahit de getirdim o karar kaçın. O da bir biraz sorarsanız da, o karar kaçın tanımdır, kendim de olur, ben olmam değil, o disiplin. Ben ara getirdim, beş yıl üçte olmam olur. Yeksin. Sonra bir kişinin herifi taçarsanız da kalkışmama yok. Aa, ne? Ya, yoran gibi istiyorsanız ben ayıp olayım. Yok, bırak, ben ayıp olayım. Dostum, ben sizlikle yeni bir erginden olsun ayıp da mıydım? Burası kalkışmama, canlı olsun bırak. Ne demek? Ayıp bizim adam çıktı. Niye mi istiyor? Size bir alışkanı niye koydular mı? Dostum, kişiye sima ayıp da bulun. Ayıp uçaktan dersine hormonu, hormonu. Bir işte. Ama sizlere aklın aklın basla, son casak gelirseniz de bir neye, yoksa kursatırsanız da nasıl söylüyorsunuz bu arkadaşlar? Bir basit bir de getirebilirsiniz. Bu da gazı münajerde kadar cinasında protokol koyup yok yazılı çıkan var mı? Var mı? Yazılı mı? Yok, sürü yok çıkan var mı? Protokola kırıyor. O ne kadar çıkan var mı? Ya, bu protokol çok kalan istedi. Mesela kendilerine şu şu et olduğunuz kadar bu sana kısımlar, bunlar kısımlar. 20 tane kazanlar neyleriniz bunu olsa plan boyunca cumhurlarımızda aydın. Olan neyin gerendiği kimden kanday dermişli suratları varsa o cazmısın. Cazmamız da. Kedi şu anda tarihinde bir gün kolay etti. Son gözüne kalıp cinalar altta sonra kurallar yol boyunca kanday cumhurlarımız değildi. Kanday cumhurlarımız değildi. Zorba dostu da direk. Oyun ömrü bu mu? Zorba dostu da olur. O da neyin kapıyorsun? O da neyin kapıyorsun? James Smith önemlidir. Kaz milyar alsın. Kanca kum, su, su çıkıp olamazsın. Yani o zaman cevap veremez. Olur musun? Ne yapıyorsun? Yok değil. Beni kaz koylandır. Bundan sonra ben mesela kaz izniye su bastığı bu. Ben Osman Gömüzü'nün de baytanmayayım. Ben onu garanti yazalım. Ben o şeyden yok kalım. O cumhurun oradan bastığı adam gerek. Onu durdayabilirim onu. Hiç bilmiyorum. Sonra da ben dostlar ürünü yapıyorum. Sizlere. Kaz milyar alsın kazı. Şunlukta giyin olarak kalp kuşu olurken bizde ağız su problemi öyle değil mi olur? Kendi hakkı boşuna sunucu yok galiba. Ya. Konuktan aldık. Konuktan aldık. Kalp alalım. Çok sürüyor. Söz görmeyi tartışın. Kopa oldu, kasımız adamı kopa oldu. Cennetine bir kez 3 metre yedin, kırıp tırıklarında su çıkarıp da tuzlu su olsun diye bir kaç var. Dalara. Almış diye. 7 metre yedin, taza su dışı var. Odan gün kuduktan kim tutuyor? 12 metreye kadar yakın. Tarsın diyor. Sürüp kuduktan kırıklarına koyduk mu? Nasıl bu? İyi, iyi. 12 metreye kadar sürüyor mu? Sudun hocam eski kedip var. Su dengeyi tutuyor. Cengiz sahip camur olmasa, kar dursun olmasa nasıl desin bu? Kıl tartışıp gezde sudun dengeyi tutuyor. No, bizde ağabeyin eskide camur da mutlaka kaybın cihazını i̇şte bu gökün kılan eserler var. O tavuğun yedirilerine camur da gazetleyip bizde yetkiler var. Sudun nesi mesele söyle kıyım yoktu da ötürü. Sizde elini bana olsun ayıp desin de. Dostlar, kanca kup su, sizde su dışını kazak usta premier bak edin. Kaçar o premier mi? Sizin ayıp duruşu olsun. Ayıp duruşu olsun. Ayıp duruşu olsun. Ayıp duruşu olsun. Ulum gibi dedi o. Kulutun aslında kas sandı. Ulum gibi aslında da. Bir su aslında da ulum gibi dedi o. Sonra su olsun. Su cinalarda ulum faydalı olur. Ya yeter kazanmış cumhur şahsına bak o monarşa dengeyi de kariyerin üstüne monarşa bunların toplu kazatsanız da ya sumarlarda suyu sonra bastaysa yeter o bizim buna alıp oturan kazanı alıp oturan James Smith'e terimlikten o 100 metre kadar gelip kalsa 100'den ağır hareket kalatın olsa kim terimlikte kalır? Koşma hatta o riski var aslında tamam su tarara dengeyi üstüne olsa su var. Kedi kalır mı?
sen kalpan ne diyorsun? Kalp ne diyorsun? Ben balıksa sana kayda, balıksa mı kayda, kalı mı kayda, çoğu mu kayda? Bu şu bayağı da baksalıkın derse koy. Sen üstün bunu bahsediyorsun ama onun için bayağı asistin. Çoğu da ben kaşamasa istedim. Mesela çoğu mu kayda, bu vakti oldu da o şu yürgen bir gün suyu tarzında farkı son kaladın beri. Kıska kıska kalı. Ya, niye bize tümünde kadar burada iyi kapı? Matın kırgezinde 3-4 metrede su alattın. Ana su teri kasıp matın kosta ağırlarına neyse gidip. Yok su. Altı kirlendir gittin abi. Yok su yok. Ama ne de var? Ama yoktan gittin de kalın kalın mürür sürürük size. Kocağımda öyle görür size. Size bugün kilesi. Yerde kilesi. Size baktın bir yerde görür size. Abi biz hatta oyun bunda. Bunda pastayla kurak olsun da üstüne kına zamanlar mı? Bizim balışağa da bu yerde. Yerde benim balam da o şerde. Туғаннан кейін осы жерде өседі, осы жердің топырағының суының іші дұрыс па? Ал сіздер келесіздер де кетесіздер. Және де тағы да айтып өтейін дегенім, сіздердің ешқандай зияны жоқ деген өтірік айтқанның бәрі бізде онкологияда қайтыс болған азаматтарды және де мен өзім туралы айтып кетейін, мен өзім өмірімде қатты аллергия болып көрмеген, менде аллергия деген нәрсе шыққан осы Ақтоғайда. Ол осы шаңның арқасында ана жол семейге барып тексерілдім, это чистого воздух чистый емес, пыльцадан какой-то деп сіз отыр аллергия. Мысалға, осындай нәрсені алайық. Сіздер не деп жауап бересіз айтып отырған? Енді бұл Ақтоғайда біз туғаннан кейін біз сіздерді сұрақ аламыз. Сіздер біздің Ақтоғайымызға түк десе жатпаған жоқсыздар. Ноль, вообще ноль. Ақтоғай, Әсет, дәйек біз январьда бәріміз көтерілген кезде осы Ақтоғайды ойбай бір жандандырамыз, светін жасаймыз, жолын жасаймыз, сатырамыз. Қайда? Екі жыл болды ма? Жоқ бірде. Ол ақымас. Өтірік жоқ қашалып. Мысалы, карта сіздер өзден плюстарды алып, я жаса деп алғанша ғана сіздер объяснение бересіздер, одан кейін болып жобаласыздар. Әсет осы уақытқа дейін сіз маған күнде ертең келе бір сұм келіп, үш апта өтті ма, төрт апта өтті ма? Міне енді ғана келіп отырсың. Дәйекова қайда жүрдің? Неге келіп халықтың алдына жауап бермедің? Неге экологтар сол кезде алып келмемісіздер? Экологтар бар ма? Экологтар бар ма? Экологтар кімдер бар? Сіздер өздеріңіз туған туғаныңыздаршы экологияға жауапты азаматтар болса осы жерде. Ана жолы науаға келді тоже неме деп кетеді? Еш Ақтоғайдың азаматтары ешқайсысы жұмыс істемейді деп сен сол жерде ұлап кеттің ғой. Айтшы сен сөзің. Құрметті жамағат, мен азамат болам, жұмысым сол болып қалған. Қазмин астында 7 жыл болды, жұмыстеп келген жағдай осында жоба алып келіп отырмыз біз. Менің бір сұрағым бар, енді Әсет әкім мырза отыр, мен үшін халықтың жағдайын жасамаймыз. Не үшін су жоқ? Дәл өзім шақырамын сіздерді. Мен өзім мүмкін сол күнгі шығар. Бармайық мұны қарайын да. Мен көріп жүрмін. Сіздерге тағы айтып өткен дегенім. Кеше 30 жылда баттым деді. 30 жылда баттым иә мен жетемін жоқ. Сонда айтады дейді. Ана жылқыларды айтқан жерде сонда немен малда сен ана жаққа барма деп айтып өріп сіздер соған жауап бересіздер. Ана карьерді неге өздеріңіз қоршап салмайсыздар? Неге жаппайсыздар? Кислота. Мен өтірік шығарамын, дұрыс па? Мен өтірік шығарамын, дұрыс па? Мен өтірік шығарамын, дұрыс па? Мен өтірік шығарамын, дұрыс па?
Ayakta tiksiyorsun. Sen
sizlerin açıklarınızda belki son derece açık kanalıza gibi kursiyetmiş, bir iki adamın uzun var, tansak kanalıymış, bir de olsa boğuşadır, olsun her sakta olsa da. Ahtalığa sterim jatırım, misal, ben közümün körüp, ağızmen aydırlatıp, ağız toltırıp aydırlatıp, tük jok duru. Yani tavla ayıcansızlar, anan ayıcansızlar, mesele bir-birden toxtalayız bir. O, bir şey bir, ona mesele ayıcansızlar, payda jok, bir-birden jeke-jeke şeşip körük. Siz aydasın, esiminizden gelin atırmak mı? Azaman, azaman, siz aydasın, oğan, ziyan jok, nemeler şeklerine gizdiyiz. Eğer onlardan şeklerine olmasa, adamların da abinesi köterip, jüge alamaydı o, payda aydırlatıp. Ülkenin insanlar çıktığında sıkıntı azamaktan öz bas alıp böyle bas tutar mısın insan? Öyle bir şey. Yeter su kaynasın da su 7 metre, 3 metre yeter tümün 83 litre deyken sekundına sonunda 1 minit alıp. Mesela 60 sekund var 1 minit iş. Sonunda 60 sekund, 60 sekund yüktüğün özüne bela bay litre su kaynasın. Tonla getirdik mesela. Oğlan mesela yerden aktığında su jok olup basta sizler ostay. Olay borçlayıkken de sabakalayın karavan yedirdik oldu. Yani su kaynasın. Aytılar ayıtlar koyarak oldu. Ben sizlerge halk ruhsat beretin jarday, boğazatkan jardayın özünde birinci sadiktin, sadiktin meselesini ayırken sadiktin esin kaç jardan boğazdın, 10 jardan mı, sol jardan mı? Her şey şartlarınızı çöğün fundamentin çöğün açıdı. Mısalış, çöğ, balinca deyistir, balinca durmak, balinca bir branş şöyle. Dürüş şu mısal, balinca salonu jardır. Kim isteyim onlar mısal uçumusun? Sizler şakırınızlar, kaladan şakırınızlar, avuga kömek korsetinizdir. Spasiyonun kası, kaç akırına 180 tonlamız kek jardır mı? Çıkan mısal, 180 tonla, 1 tonla 8000 dolardan esettinizdir, kaçan maşa mısal. Oğun kalimdolar asal esettik görmek. Halkka var, oğuzka bölemiz, ağlarına bölemiz deyistir. O sırahtan mısal, kasımız deyindir, kasım deyip aydırdır. Ağlardan, oğuzdan aktoya akşası uçatır mı? Aktoya birdeke jasalıdır mı? Sol bayağı aktı koy, sol bayağı aktı koy. Oğul köşken bayağı dayı. Bir yıl bunun jasalan asfaltın türü anal. Anan türü anal. Halkın gazet ağayın sizge en işimdir mi? Keşe dayı Bəlimiz erkek şaytanızdır. Erkek şaytanın onası istəyir ki, onlar demiş, "Nau var, Ahtoboyda 10 min xalq var, 10 min xalq edən sizlərdən soray, Nau qayda, Anau qayda məsəl. Jumıs qalan nəsizdir, jumıs qalan var, rezultat yox. Köterisdir mi, köterisdir bolana. Bizin canvarın özləri istədinizdir, sonra gəlin adamlara açıq niyyət edib bu, ana onun canamız. Jumısqa mən kazmirə jumısqa soramay, mən jumısqa qalmızlar, avun jastar kirsin, mağa jumıs qəjet emas mi? Tem jumısqa da gəlməy, mağa jumıs kerek yox. Енді өзің басқаша дақылым бар жетесің құдайға шүкір мал бар мысалы басқасы бар да сіздер айтасыздар жұмыс істеп жүрген жастар жетеді анамне отырмын осы жақтада отырмын міне ағаларымыз отыр бауырларымыз отыр мысалышы анау жұмыс істеймін дейсіздер мынау жігіт жасап жатырмыз айтасыздар ей оқуға жібереміз проект жасап жатырмыз проект жасап жатқан бір жыл болды сіздер айтып қалсыңыз зайра апам сіз қолдау алыңыздар біздің ауылдың мың мұқтажын айтады деп сізді жеті жыл бұрын әкім қылып сайлап тұрсыз ба сіздер енді осы халық сайлағаннан кейін халықтың алдында жүріп халықпен бірге жүрген адамсыз ғой жанар апай жалғыз шығандайды анау шығандайды ертең мысалы мен тұрамын да қоғамдық кеңеске айтамын жанар апай ренжімеңіздер олай кречкаға сіздердің құрбандарыңызға бір жыл болды ма мен ертең сізге айтамын зайнаға жеті жыл болды не істедіңіз қоғамдық кеңеске айтамын қоғамдық кеңес мүшелері сіздердің құрбандарыңызға бір жыл болды бір жылда ауылда қандай немеге қол жеткізіңіздер сол сұраққа мысалы бұл кісілерде де маған жауап бермейді халықтан да ұят болады да ертең бәріміз ұятты боламыз ертең жаңағы апай айтады мен айтып жатырмын дейді сіз айтасыз жасалып жатыр дейсіз жайлап сіз айтқан жасалып жатыр дегені білмеймін уже алматы салынып жатыр ғой ауылды мен сөйтіп ойлаймын қазір мен құлай ғой бауырым қоғамдық кеңеске мысалы үшін әсет әмеше деді зайраға әмеше деді е сөйтеміз сөйтеміз дейді сол қоғамдық кеңес ол халыққа біздің халықтан да бар міне мен айтайын осы жерде ертең группада жеткізіңіздер кеше группада мысалы 100 адам 200 адам жазылыңдар ойбай жиналысқа бару керек сөйту керек результат қане нәрсе саусақпен санамыз ғой 100 адам 100 адам жоқ бір 50 адам жиналды жиналды қайдаш біреулер айтады анан айтады мынаны айтады ауылда көрдік келгеннен кейін келу керек осы жерде отыру керек халық болып сонда осы жердегі 50 адамға ауылдың тағдыры маңызды да қалғанына маңызды емес па жалғыз бір шығалайтын бір 5-10 адам бар болды одан пайда жоқ сіздерге айтайын міне жаңа айттыңыздар міне сіздер кем отырсыз сіздер қандай жұмыс атқарасыз қазір сол сұрашы соны Я не знаю, что это. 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 Я не знаю, что
Bu kadınlar da, yani bunu tutup böyle sorarlar, topa olmalı.
Енді ол бұны жасамас бұрын осы ауыл қаптама, екі ауыл қаптама істеді ғой бір сумен. Көрдің бе? Содан мен қатты дауылып отыр. Осыдан шығып отыр, айғай шығып отыр. Енді жасамас, енді бомба болмайды. Келе жатып, біз сіздер сияқты менде қалада күнді бойы, күнді таңдап осы бар, мен сұрақ менде. Күнде таңдап. Міне келеді, міне келеді. Жұмыс пен кітап қаласы отыр. Қазір екеуміз оған жасап отырмыз. Біз сабақ қашан басталады, қашан бітеді? Қалай әсет сендерді қандай көріп болады? Біз айттым ғой, Детсад қазір проектирование қатып отыр. Проектер компания. Жылдар жасап бастапқысы осы қоғамдық кеңеспен ақылдастық. Олар жарайды, ол салынса болады. Енді бізге сол арада экспертизалар келу үшін басқа құжаттар керек. Оны құтылып, кепушілер болса арада Thank you.
пікір келген тұрғындары, енді бұл бізде қоғамдық тыңдау. Қоғамдық тыңдау дегені, ол не? Сіздерге проектте компанияны жоба алып келді, таныстырды. Осы мақсаттар сол. Енді біздің жерде көптеген сұрақтар шықты. Иә, бәріміздің ішіндегі біздің айқайымыз шығып жатқан. Ол айқай не көрсетеді бізге? Бізге жұмыс істеу керек. Екі жақ бірдей жұмыс істеу керек. Бізді көрсетіп тұр ғой. Міне қазір Минерал мысалы. Сіздер көп сұрақ қойып жатсыздар. Сұрақтарыңыз дұрыс. Бірақ мына кісілер, олар жай қызметкерлер. Олар осы сіздер қойып жатқан сұрақтарға жауап беретін компетенциялары жоқ. Сондықтан болашақта осы мәселелермен әсер кездесу керек деген сөз. То, что мне жаңағыда үлкен-үлкен глобальный сұрақтар көтерілді, солардың ответственный лицалар шақыру керекті кәдімгідей мәселеге кездесу керек. Біздің просто бүгінгі мына қоғамдық тыңдау жалпы жиналыс болып кетті, спецификасы ауысып кетті. Біз бүгін тек қана мына проектті тыңдап сұрақтарымызды қою керек болатынбыз. А біз ауылып кеттік. Неге? Өйткені бізде мәселе көбейіп тұр. Көбейіп тұр. Сондықтан мен болашақта не бір айдың көлемінде ме, екі айдың көлемінде ме қайтадан мен басшыларымызды шақырып, эколог, который бүкіл экологияға жауап беретін, барлық сұрақтарға компетенциясы бар жауап беретін үлкен маманды алып келу керек, өкілді алып келу керек. Трудоустройствоны айтып жатырмыз, сол кісілерді де алып келу керек, кәдімгідей расширенный встреч надо провести. Өйткені міне біздің бүгінгі жиналыс сұрақтарымызды көбейіп кеткенін көрсетіп тұр. Біз бәріміз сұрақта тұрмыз. Сол сұрақтарға халыққа жауап беретін бізге адамдар керек. Соны біз жоспарлай болашақта, иә? Біздің тікелей конференциясына қойылған вопростарды осы ортаға қойып, қай салаға қатысып екен, сол жұмыстың басын байытқан осы халық осы міне деп ортаға салып отыр. Жалпы бұл мен жаңағы айтып отырған ауысып кеттім. Мына жоба олар бұл проект, бұл проект вообще жалпы қараңыздар. Қоғамдық тыңдау, бұл спецификалық кездесу. Бұл деген ол департаментпен келісілетін, иә? Біз қазір олар біздің общественное мнениемізді тыңдайды. Олар өздері мына проектті ашады да, оның дұрыс бұрысын өздері сараптайды. Содан кейін тоқта согласиясын береді, иә? Міне прямой эфирде біздің бүгін барлық сұрақтарымызды департамент тыңдап отыр. Біздің ойымызды, пікірімізді тыңдап отыр. Олар осының бәрін түйіндейді де, проекттің дұрыс бұрысын бәрін учтено, не учтено, бәрін тексереді, содан кейін өз келістерін береді. Бірақ бүгін біздің населениямыздың точка зрениясын олар бәрі айтып тыңдап отыр. Қандай қандай бізде не бар екен. Енді бұл жерде қараңыздар. Баяғыдан келе жатқан сұрақтарды көтеріп жатырмыз. Иә, баяғыдан келе жатыр ғой, 15 жыл болды ма, 10 жыл болды ма, сол лесопосадканы мен ойлаймын, дұрыс айтып жатсыздар. Лесопосадка деген, мысалы, бір тал бәленбай не, қанша кислород шығарады, қанша загрязнениені құтқарады. Я думаю, что лесопосадканы салу әлі кеш емес, әлі кеш емес. Потому что оны сіздер мысалы қазір менен бәленбай жылдар функционировать етеді. Сіздер 50 жыл дедіңіздер, қазір 25 жыл болып тұр ма? 25 жылдың 10 жылы өтсе де біз әлі алдымызда 15 жыл бар. 15 жылда қазір бізде екі завод болса, может быть 5 завод көгенетін шығар. Ол кезде загрязнение әлі ұлғая көбейеді. Сондықтан мына лесопосадканы, вопрос лесопосадки, он еще не исчерпан, оны әлі көрсетіп, әлі қарастыру керек. Бізге лесопосадка обязательно керек ол. Керек, обязательно керек. Ойларына түсіріңіздерші, Астана салынған кезде Назарбаев бірінші не істеді? Орман салды. Иә, соны ешкім өспейді деген жерде бізге де сондай тым қалың орман емес, но кәдімгідей бізге защита, экологияға бір көмек жасайтын бізге лесопосадка керек. Соны, пожалуйста, несете, обязательно. Потому что ана тал салу еще не поздно. Ол тал деген қарағаш не? Асхана дұрыс айтады, өз сал болса ол бәленбай екі жылда ол уже бұрқырап шығар ол қарағаш деген. Иә, бізге ана жерде ең керек жоқ. Бізге ауылдың ішіне жайлап керек, асыртқа бізге қарағашты пайда. Иә, соны бәрі айту керек. Енді сол болашақта осындай расширенный жиналыс өткізейік. Тағы да бір осындай көмей бәріміз. Енді өздері ол енді 15 күнде бір айдың ішінде деп айтайық, потому что олар согласовать етеді, иә? Барлық керек мені бүгінгі вопростарды исходить етіп, осы вопростарға кім жауап беретінін анықтап,
сол адамдарды алып кеп кәдімгідей үлкен бір халық перспектива ұйымдастырайық. Өйткені осындай қоғамдық тыңдау арты жиналыс болып осындай мәдениетсіздігімізді көрсетіп кетіп жатпайық. Енді біз ақтоғай мәдениетті халықпыз ғой, біріншіден соны ұмытпайық. Жақсы, иә, солай істейік. Иә, динара, сіз Bu şeyler olmayı, bu halk departmanı bir kez
falan nese, biz şuma şulama nese, yasalar nese, yasalar. O şartlarına sabah kalay, karar verir, bu arası yasalar, yasalar verir. Yasalar yıkılan, evde kalktık. Bugün sizlerge Akimat kabaramız, ağul tırgınları, bökül ağul olup, yüz adam, iki yüz adam, ağulda kaç adamı var, ağulda cana şeyin azamakta, pitiyse cazip verinizdir. Ne, olsun nesine, ağulda kıneyi bu dediğinizdir. Eğer ayıtlarınızı, yüz adam, zanın türlü, iki yüz adam, prokuratura kaç yazınızdır. Zan kılı olup, mesele ver, zan çizdir, prezidentliğe kaç yazınızdır. Ağulda, oğuz yakın imarat dediğinizdir, ağulda yakın kırmızdır ana. Kim ağulda yakın çiğniyor ama, kırmızdır da belirler kaybınızdır. Oğul, Aytan ise kalk, o bu sertte barası dediğim ama barı görüyor. Olar da, avlan akım açık bir kirli görüp bulam, avlan akım çok higiyenci olur. Avlan canlayı bulam. Herkese de ayırsan gezi, para karatmalar, yüz adam bir kazanan pintiyse cazamız, avlan durumları, o da bir prezidentle kaç cazamız. Ama, kalp bir sağlık ministeri kısmına cazamız, sonra zan üstünde şeşkisi meseleyi bulam. Yerden, avlan da bulmayın, şurada bulmayın. Oy, biz de kesin bu şeşkiye biz kasmı, kasmı ucudu şu anda bulmuyoruz. Bir daha dostumuz kaynaklı dostlar. Ne yüzünüz olayım? Burada da biz Ama Осы вопрос бүгін өткені, бұл жақтан қалы егілді ұспырас бағыр, қалы егілді ұспырас бағыр, қалы егілді ұспырас бағыр, қалы егілді ұспырас бағыр. Терең спажының емес көріп, 7-8 метр сондай болып. Жоқ, жоқ, су шығақтайын бір үшкерден жасаса. Сол тау суғарғанға дейін. Бәрі осы жерде отырғанда Қазақстанда дүниеге келді. Мына шетелден келген азаматтар, мысалы, иә, біздің Қазақстанның жерін мысалы осы қопарып не қылып жатыр. Сіздер сонда ойланыңыздар. Сіздер зарплата алатын боласыздар, ақша үшін бәріміз семьямыз асырағымыз келеді. Сол для галочки сіздер никогда отчет бермеңіздер. Сіздер на совесть жұмыс жасаңыздар. Если действительно превышать это, то сіздер превышаете, айтыңыздар. Потому что бәріміз туған жеріміз, бәріміздің үйіміз бұл. Ану азаматтар келеді біздің қазір байлықты алады ақшаны шүрсеп қай кетіріп жатыр. А біздің өзіміз мына қазақстанда ешқандай бір жақсы бала келіп жатқан жоқ. Сіздер сонда ойлаңыздар. Сіздер осы қазақстанда азаматтарды шоқ айтсаңыз. Дұрыс па? Зарплата алып отырсыздар барлықтарыңыз. Жоқ, рас қой, зарплата алып отырғаннан кейін сіздер бәрін қалай добросовестно, честно, вот қалай көрсетті солай жасаңыздар. А не так, стоп, а для галочки мынау мен осы компанияда жұмыстеймін, ертең мен жұмыстан шығып қалайын, мен шынымен депутат көрсетемін. Ондай нәрсе етпеңіздер, шындық көрсетіңіздер, сол кезде уже бір нәрсе болады. А если сіздер для галочки жұмыс жасасаңыздар, онда болмайды ешқандай. Анасыңдар біздің өзіміздің больницадан статистика алдырдым, олар для галочки маған өтіріп статистика берді. Өлген адамдарды онкологиямен. Олар онкологиямен өлді жоқ, олар басқа аурумен өлді. Как так, мен өзім туған құда балам рактан қайтыс болды. Вот мысалға сондай для галочки ондай нәрсе керек жоқ. Сіздерге сұрайтыным честно, осы қазақстанның азаматы болсаңыздар, жүректеріңіз ауыратын болса, вот сол үшін честно неме етсеңіздер. Эколог азаматшалар деген мысал қойып отырған. Біз ең үшін нәрсе аяғатын, біз бұл жерде туып өскеннен кейін біздің балаларымыз осы жерде болғаннан кейін, әке шешелеріміз бар болғаннан кейін бәріміз де осы жерде жүрегіміз ауырады. Мен мысалы қазақстанға барған сайын, ақтоғайдың жерін көрген сайын кебініп, анау жердің бәрі кеуіп әппақ болып ана тұлпар жатқан жерлерді көріп мен жүрегім ауырады, неге ауырмасқа? Мен туған жерім болғаннан кейін. Сондықтан сіздерге осындай немене айтамын қазір. Сен ренжі ренжіме, бірақ та біз осындай саған нәрсені тікелей айтып отырғанымыз да осы. Айтып қалай деймін ана нәрсе, бір шаршы кеттік. Бір шаршы кеттік. Өтірік сқасқадан ертең бір сұлыны біз уже өтірікке уже сенгіміз келмейді. Одан да сіздер әр нәрсені іспен дәлелдеңіздер. Міне мен жасадым, вот сол кезде сіздерге сеніп тұрмын. Сіздер қалалық үшін қызмет етіңіздер. Осы ақтоғайдың жер байлығын сіздер пайдаланып отырсыздар ма? Қазір мен осы компания сіздер соның арқасында зарплата алып отырсыздар, миллиондар аласыздар ма, 600 мыңдар аласыздар ма? Білмеймін ғой. А қарапайым халық оның қарбасын шегіп отыр, действительно.
Bizi Aktobay'da bulmadan onkologiyanı sıkandı. Kötürü de kazan. Olar statistik kusetki yoktur. Olar adı başı var. Bəlin başı var bir yerde. Önki ağalı sağalı var. Şu önki stüz ışın gibi.
Biz bunu drive-in ortasındaki mı? Yolun ortasındaki mı? Evet, yolun ortasındaki mı? Seksiyonu tavuğu olur, kürüyorsun aslında. Seksiyonu da... Seksiyonu da... Ya körükş, körükş, bağırım. Ben körgen yok mu oğlum, körük. Yok, sen de son, cevap verip durmayacaksın. Kocam kısım ver, azamız, teritori. Ben mesela, cahdaki yolu Biri cevap vermesin, nasıl cevap verin onları neye gidip ne gerek yaptık? Kurik, kurik, janağı, aytılma 17 gün kelesine bak. Kurik, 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 17 gün akıllı, alı ağa aytılma kelemizi. Ya, ya, şimdi. Katlamandayız, cablamak yapmayın. Ben cablamak, cablat, cablat, cablat. Kaçan cablat? Yerden mal, kalktı, mal kılganın cablasınlar mı? Onlar da vitrovoy gitti, oğul. Hani yedin balık alıp yatırdın. Sonra kara kalıp, bir sürgün, sencer de orduğun. Kalan sürgün de orduğunlar. Ne isteyin sen sonra? Ay kızlar, itliye organ bile. Cavlıgan yok. Şaşırıp yatır, şaşırıp yatır. Bıçıklı oturur. Bir karamayısı var. Kimden sorayım sonra? Ay kızlar şaşırıp. Kanan kazak mısın? Ya. Bizim mekemenin ki 17 günü kelinizler. Ana ağalar men birge köresizler. Men Benim de vallahi oğlum, vallahi ben vallahi kendim de vallahi dedim. Ana limit kısalara bakarak vallahi bana da ben bak. Ben onu yetkizeyim mi? Tony Todd'a yetkizeyim. Direktörle yetkizeyim. Yetkizmek gelir sonunda nasıl cevap verenlere gider hazır. Jaray, jaray. Dur saytasın. Jaksın. Kimden abi ne var? Bugünde beraber olan çok ciddi. Bugünde kendine. Kendine problem var. Mesela hanım şimdi. Şu var videosu bu ciddi zaten. Ana bakma şöyle. Bu ciddi. Kalan bizim dikler çağırdı. Ona rakip olsun. Bırak şimdi ama konuşmam gerekiyor. Çındım. Ayak tamam dürürdü. Bolu koydum daha var. Yedim mağlup, bizim mağlup zulüm. Bu şey yoksa, sizlerin spor çatayım. Sizlerin ananın ayırdığını yakalarım gerek yok. Sizlerin toplaklarım. Sizlerin toplaklarım. Bir kalkış sizden su gözü hoşçakalın. Tağı da bizgin hali oldu. Yani bökşak oldu mu? Bökşakan cılıklar oldu mu? Kaçın bu aklımda satı var. Bizim de sihirler oldu mu? Aynen geldiğinizde bizge gibi soktuğumuz var. O bir sağan sihirlerim, bir sağan cılıklar. Yer son bizgin hali oldu mu? Yani kendi yol denesini çıkıp. O kadar mı? Bu kadar mı? Ortağı salmıyor. Sorun meselesini kötü bir bakıyor. Hayır,
Ауыстырып қоямын, оны бізге ешкім ермейді. Сол қойын.
Zahir yine bırak kamera koy görüp koy. Kamera koyduk mu? Koyduk. Kamera niye koyduk? İstemeyti bu plaj. Hani bak sandır internetin dünyasında dur. Uşu sevi sistemi ne sonda istemeyti. Bir nede de boğun yok. Ana uçardım. Oy uçar aldım. Yem olsa Mike'ın ayağına şimdi olsa üç gün şunun taban casa bitti. Yüzün ayında aynada Allah kalsa asfaltın salak. Boğun başı taban casa olsa yük may ayında. Olar mı kabarlasın? Su mende kabarlasın olsun. Ben bunu dedim. Енді ол маған өтірік айтасам, мен оның айтқан сөзіне мен қалып қойғасын, мен өтірікші болдым. Міне 15 апрельде келемін деген, содан бері мен халыққа мен өтірікші болып келе жатырмын. Сайыр ағамен егеле атырмын, Сайыр ағамен. Енді мен ол менің жұмысым емес, мен жұмыс бар болады. Ол тікелей менен де өтіп тұрған жоқ ол. Су, свет дедік, міне свет, жанталас жүрміне осы қауымдастық бар. Осы жанталас, осы светті кіргізейік деп алған әкімге шейін айтып, кірді міне свет. Koydu partalı koydu niye? 491 milyonluk bir Kızıl Orda'nın merdiye unutu var. O da bugün kişiye de söylesin, bugün de söylesin. Cıkkadan ötüp duruyor yani benim ötüp duruyor. Cıkkadan sonra ötüp duruyor, olsun may ayında gelip. Misal. Şimdi o, biz buna şuna kalıp kaç zaman, suda da silip de şuna kalıp kaç zaman. Şimdi cıl cılımın komaktı, ülken akşı komandan gibi. O bir ay cılda şeşlesi adı nesemiş. Suyun canına, buna bala bakça, bala bakça. Kömür kadar mısın koyu? Yemiş bol da buraya salak. Bunun dertini yitiranızın nasıl kaybettin bu mini? O zaman ayın ayın Bastıra üstü dertini yitim bitirip yün ayında Allah'a aman çıkmışsın olsun kol kalan Allah aksa. Ha 2 kilometre asfaltımız onu ötüptü. Ne bu mu dertini yitim bol kalan? Allah aksa bir yıl bitirmez mi? Ha? Allah aksa bir yıl bitirmez mi? Yok, yok, yok. Bastaymış mı? Bir yıl olsun da bastayız. Kaç mirajı düştü? Hayır abi biz niye kaç miraj, kaç miraj olsun? Şimdi bu kişiler bizim cep ayılımız ağırsızlığından değil, biz ziyan çıkıyoruz. Dursun, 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 dursun. Sonra bu şey, mi требуем halkı, biz требуем. Dursun, dursun, dursun. Bizge jasakız, bizge kölöktesindir, sorayın. Bizde bir teknika yok, kız boyu olsun. O çoğumuzu tazlaydın da olsun. Aydın, final parçasak, pazarda da olsun, pazarda başlayın sorayın. Neyi desin, bizi kılın kölmeyi çektiğe olan, aydın. Құрамаған енді. Енді көмектеспей жатқан жоқ, көмектесіп жатыр. Биыл міне бала бақшамыз басталып кетсе, жолымыз басталып кетсе, екі детский площадкамыз бар, бұл кісілерді салып келеді. Жолы бар еще. Иә, еще жолымыз бар. Ақырында көмектесіп содан кейін көрсіз. Олар дұрыс қолдастық дейсіз ғой. Бәрі жасайсыздар ма? Жаңағы көбейтін сайын қолдастық. Онда сенің бір бесеу жасалмай жатқан жоқ. Жасалмай жатқан жоқ. Келеңдер асықтың өзі айтты. Бүгін әлем бойынша екінші орында тұр екен осы Қазминерал компаниясы. Айлығы жағынан бәрі жағынан. Не өзі бір нақтылы ғой, бір какой-то бір не ғой оларға бір тамшы ғой. Жан жағынан сұрап жатырмыз жаңа өзіңде білесің мына Sonda barı çoğun öz kavimdaşı kürsüzdün çıktır canım. Ay sayın olsun barı tikeliği de barı başlıkla kendisi yaptı. Mesela sol sırağın akır nakır mı ne olsun bala baksa, yolu kurmasa, müsultat bastalsa çıl çıl sayın erce mınanı mınanı diye müsul kırıksın bu durdur. Memorandum sıra sattı kendim değil mi? Şimdi de canakın olsun abi ayıp ötkün. Bu önemli bir yolun tağda bir kinaz. Canakı cumhur kalıbı var, Жаңағы көмектеседі, көмектері бар, қай саладан болады, соның басын бір қосып осы бір ай ма, бір жарым ай көлемінде тағы бір басымызды қосамыз отырып. Июнь айында осы, мен үш айда бір өздерімізбен кездесемін деп ана жолы айтқам, енді июнь айында осы жұмыстардың басы басталсын, тағы да ана жолы осы жұмыстардан бастадық қой, енді қайсы басы басталды дегендей осы июнь айында тағы да бір басымыз қосып, міне мына жұмыстың басы басталды, мынау осылай бітеді деп тағы да ортаға саламыз. Сол енді. Басқа сұрақтарыңыз жоқ болса, үлкен рахмет. Анау, Әсет, келесі жол, жаңа айтты ғой, жұмыс туралы, сіз қазақстан ғой жұмыс туралы, сол жерге шақырсаңыз, кәдімгідей сол вопрос шешетін адамды алып келіңізші, құдай үшін. Бастарыңа айтыңызшы. Топырлап келіп ол пайдасы жоқ болып, осында шу шумен кетпейді. Уже неше рет келді ғой, вакансия дедік, не дедік, школа дедік, ярмарка дедік, бәрін айттық. Бір несі жоқ, не маған келіп тұр міне, мысалы пастан өзің білесің, маған пастаннан келеді қазақтан қанша адам келіп, қанша шыққан. 10 адам заяп көрсе, 10 адамның біреуі алынып, сонымен қалғандар қалады. Ал бір адам ақтаудан алынса, 20-30 адам, 100 адамға дейін шеттен, Қызыл Орда, анау шеттен өскемен жан жаққа алып келеді мысалы. Оның бәрін көріп отырмыз, оның бәрін анализ жасап отырмыз бізде.
Мен өзүм билесиң, постоянно кыз. Заявка тастап алып калган. Мен заявка болду просто, барбы? Вакансия бар, результат жок. Вакансия бар, результат жок кичкене. Ауылга барып, казакыбыз ауылга көмөктөсөңдөр, ауылда силер көмөктөсөп, биздин ауылдын адамдары да жаман жабай эмес. Бүгүнкү күнү ауыл жаткан жок, акырын акырын алып жатып көрүп. Жок, эн жок. Ауыл жаткан жок, ауыл жаткан жок. Бүгүн эмне алып эмне келип атыр? Бирок эмне аз деп турсун. Ауыл кадрлуу Я жанында переквалификация дей жана жана мамандыкты ийгерүү деген. Ондай проект бар. Биз аны центр занятыйсыпен алдында Аягөздүн центр занятыйсыпен отурал сүйлөшкөнбүз, тоосу коллеж менен сүйлөшкөнбүз Аягөздүн. Алардын программалары, окутуу программа, үч айлык программалар бизге кичине кимейт. Сондуктан биз Семей менен Өскемен менен сүйлөштүк. Алардын бирок программалары кичине узактау. 9 айлык болма, 1 жылдык солай. Оларды да кыскартып бизге керегин алып кап, осусун осу жергилик тургундарды сөйкө окууга жиберу. Окууга окууга жиберу барган мен де эртен кай жерде турабыз? Инасиге тамакты кайдан ичебиз бир сөз менен айтканда? Семьябыз бар, тагы да сондай сұрақтар туындай бастайды. Сонун баарын жан-жакты каз караштырып атабыз. Алдында энди апрель айында ма, немесе наурыз айында ма кездешу болду, эсимде жок, айта алмайм. Сол кезде жан центр занятыйсынын өзүндөрүндө требованиялары бар. Олардын биз солардын акчасына истейбиз деп ойлодук го. Биз жумуш орун менен камтамасыз этебиз, сиздер окутуп бериңиздер дегендей. Оган энди бир келисимдер болмады, сондуктан биз азыр өз акчабызга так окууга тырысабыз. Бирок оган убакыт керек. Өткөнү биз надо выбрать минимальный срок обучения. Сонун айттым, бизге олардын беретин профессиясы минимальный срогу бар профессия бизге керек эмес. Мисалы, кондитер тез-тез окуп берет алабыз дейт, повар окуп берет, ондай бизге керек эмес. А бизге керек слесар, сварщик, электрик, химанализ, олар бир жылдай окуту керек дейт. Мисалы, а бизге кыскартылган курстар, олар ондай курс жасай ала ма, канча болот акчасы, общежитиясын камтамасыз эте ала ма, столовойдон тамак бере ма. Сонун баары убакыт алат да, онун баарын караштыруу керек. Он енді тек қана біздікін емес сұрақ, өйткені колледждер қай уақытта жауабын береді? Преподавательский составтар жете ма, жетпей ма, күндізгі, түнгі смена, оның бәрі уақыт алады. Қазір қысқаша айтып кетейін бе? Айтып кішкене бір иә, қысқаша жасалатын жұмыстар. Тура, жасалынатын нәрсені айтып. Қысқаша айтып. Және бағалың бер айтып жатса, депутат. Оның құны шамасымен деді 1-1,5 миллиард болады деген. Қазір проект жасалып жатыр, қалай болса кімен тек условиясын беріп, ары қарай госэкспертизаға кетеді. Ол біз оны частный экспертизаға жылдамдататын деп жібере алмаймыз, өйткені ол жерде балалар болады ертең. Ол міндетті түрде госэкспертизадан өту керек. Ол да уақыт алады. Госэкспертизаның уақыты өздері срогы бар 45 күн. Қазір біз қалай құжат аламыз, сол уақытта ғана жібереміз госэкспертизаға. Одан кейін 45 күнге барады ол госэкспертизадан. Шыққан соң госэкспертизадан болған соң проект дайын болады. Сол кезде біз подрядчик анықтаймыз да, диссертация одан кейін басталады. Осы жылы бастаймыз, бірақ осы жылы бітіреміз деп мен сіздерге обещать етпеймін. Конечно, бірақ хотя бы фундаментін қойып коробкасын тұрғызбасақ осы жылы, ол уже қанша жұмыс болады. Уже хотя бы сөйтіп коробкасын үлгерсек тұрмыз, ішкі жұмысына кіре аламыз онда. Бірақ бізге қазір бүгін қымбат болып тұр. Мен сол үшін мен қайтадан зарлап жүрмін. Маған техусловия беріңдер, госакт беріңдер деп сұрап жүргенім сол. Тура сол, бірақ одан жылдам мына жол бар бізде. Ауылдың ішіндегі Сатпаев көшесі 1.8 км. Ол бүкіл вообще аудан бойынша, бүкіл облыс бойынша ауылдарда жолдардың құжаттары жоқ. Негізі жолда құжат болу керек, госактысы болу керек. Біз қазір бұны капитальный ремонт жасайық деп жатырмыз. Тоже экспертизаға бару керек. Бірақ жолдың кішкене жарасы жеңіл, оны госэкспертизаға жібереміз, частныйға жібереміз. Ол жылдам болады. Бірақ ол жерге де бізге талап ететін құжат бар. Ол архитектурно-планировочный задание деді, АПЗ. Оны міне кеше берді, уже береміз деп архитектурамен де, аудандық архитектурамен де сөйлесіп қойдым.
заявился. Он мне сказал, а мы сонмен уже госэкспертиза кедин деп тур мына жол. Бул басталып буйурса мне майда экспертизадан өтөт де, ары карай уже баштайбыз бул жумушту. Тура сол деңгээлде мне Копа менен Актоойдун ортосунда 7 км жол, тура сондой деңгээлде. Бул экөөнүн мен булай болжап турган суммасы жерде 1,5 миллиард болот экөө куну. Бул жерде жолдор кымбат себеби мына жерде аулдарыбызда даже шейлин жок, баарын шаралдан келет. Бүкүл ичине төшөлөтүн материал астына салатын, асфальт баары алсын шаралдан келинетин болот. Астана бир деген сөз болсун. Иә. Астана сиз калып өзү бар го, анан мен эмне болуш, жол тимөр жасаймыз. Деген болуп турган да. Энди он ойд көрөйк каз, баштайк сосын. Там, ораланып. Өзүң жолдорду алсаң, анан го. Енді бала бақша бізге бар ғой. Ауылдай қажет. Жаңағы есіп отырсыңдар, балалар қазір бұрын аппарат сеп болған. Бәрі де соған балалар бар. Мен расында да ауыл болып жатыр, мемлекет. Кейде қолдау керек тұр, мен дәл өзіңде білесің ғой. Мен майда барамын деп бала. Бір жақты майда барамын. Енді тағы да тағы не істейсіз? Ауруханада дәрігер жоқ дейсіз. Бар қатысты 5 маман сұрады болар. Мен қателеспесем 3 врач вообще, 3 терапевт, бір хирург, тағы бір дәрігер. Бірақ 5 дәрігер тапқан жоқ, 3 дәрігер ойланып отыр қазір, келеміз бе, келмейміз. Біз оларға ақша бәрін дайындап қойып, егер келетін болса, ол ақша төленеді ол. Дәрігерге шығады. Енді басқа мәселе, мына жаңа айтып отқан Зайраған, екі детский площадка, қазір госакция дайындап отыр. Госакция болмай, бізде ол бастайалмаймыз. Госакцияға жерін аласың, сосын біз оны қолға алып, екі детский площадка, мектептің спорт площадкасын жасаймыз дедік. И осы мәдениет үйінің ішіндегі мына жылыту жүйесін оны да жөндеп аламыз. Осы ауылда осы жерге маған сізден де сұрадым жаңағы, тауып беріңізші адам, маған дефектный акт жасап беретін адам тауып беріңізші. Ауылдан дефектный акт жасап беретін адам таппай жүр. Таныстарыңыз болса осы жерге маған дефектный акт жасап беріңізші. Ары қарай қалған бәрін өзім қозғап аламын. Маған дефектный акт керек. Бар болса айтыңызшы, қалғандарға сізден де сұрадым, сізден де сұрадым. Таппай тұр. Әбен ағаға звондадым, ол кісі ауырып жатыр, жасамайды. Соңғы сөйлескенім, сен жаңағы неде қопада, ол кісі қазір қоқырандамын деп ертең келеді, ертең мүмкін сол кісі жасап береді. Егер ол кісі жасап бермесе, тағы сіздерді сұраймын. Тауып беріңіздерші сол. Вокзалдың маңайы. Біз өздеріңізбен кездесуде Тони айтты, мына жолға площадкан қоса салдық. Бірақ оған қосауға мүмкіншілік болған жоқ. Өйткені ондай жол ғой ол жерде, стоянкасы да жоқ. ГАИмен согласовать ету керек. Ана экспертизаға үлгермей кірмей қалатын болған соң ол пока тоқтап тұр, шын айтты жоқ болды, кірмей қалды. Оны бөлек қарастырамыз, оны сіздермен тағы қалды. Сіздер ана вокзалдың нелерін жақсы жасап қойдыңыз ба для своих которых и басқа нелерге возможно тоже так же жасап қоюға дайын соларды реконструкция жасап берсе И сол өскемендегі чемпионат апта сайын олар барып жатып 20 адамға футбольный командаға спонсорсы көмек көрсетеміз. Міне осы аптада субботта бірінші ойыннан кеттік, бірақ формаларды алып үлгерміз. Ол кейінірек екі аптада. Пока өздерінің формасы бар, сонымен барамыз. Топты ремонтты пока. Ауыл жастар сол жерде
Ауылдан басқа барып жер жоқ, бүкіл ауылды жасап көрді. 10 кісі көрді, 3 кісі басты. Жоқалға қарашы, сіздерден өзден кабинет алдың ішінде әйел адамның спортзал бөлек, еркек спортзал бөлек қалды. Өн ақ қойда, жер жоқ. Мен саған алдында мәлім берген, ана тренажерный залға қатынасқа берші деген. Сен, сіз кімге үйретіп жүрсің деген. Алата, мен келіп тұрам. Мен дайын, бірақ сіздер қоғамдық кеңес, мен просто жөндеңіз. Мен сіздердің ауызда мен звондай келіпті, кіммен кеткен, кіммен кездесті. Давайте оның жұмысын жандандырайық. Мен келіп отырмын, протоколын жүргізейік. Былтыр мен неше рет келесің, бір протоколы бар ма? Мен сізден сұрайтын, бірінші қағазын бересің. Мен жұмыс істеймін сіздерге. Бірақ сіздер де мен сұраған бердіңізші ма? Бәрі жоқ қой мен. Маған керек болып құшады. Маған ары қарай жұмыс істеу үшін керек болып құшады. Жақсы ал қалқымыз. Дәрісті кезіскенге. Өте беремін. Мен ол шамда көрсетемін.